Қайырлы күн, тыңдаушылар. Мен Сапарғалиев Жандос Нұрбекович, киберқауіпсіздік және ақпарат технологиялар кафедрасының оқытушысы. Сіздердің назарларыңызға қылмыстарды тергеу кезіндегі цифрлы ақпараттар электрондық дәлелдердің негізі ретінде атты видеолекциямды ұсынамын. Бүгінгі видеолекциямызда екі сұрақ қарастырылады. Біріншісі, қылмыстарды ашу мен тергеуде цифрлық технологияларды пайдаланудың негізгі бағыттары. Екінші сұрақ, құқық қорғау органдарының ведомствоаралық өзара іс-қимылын қамтамасыз ету үшін ақпараттық жүйелер мен компьютерлік желілерді пайдалану. Так, сонымен бірінші сұрақ бойынша. Өркениет дамуының кез келген кезеңіндегі ғылыми-техникалық прогресс адам өміріндегі барлық салаларына тікелей немесе жанама әсер етті. Мемлекеттік билік органдарының қылмыстарды ашу және тергеу бойынша қызметі де ерекшелік болып табылмайды. Қылмыскерлер жаңа техникалық және әлеуметтік шындыққа бейімделе отырып, қылмыс жасау тәсілдерінің, оның ішінде кісі өлтіру, ұрлық, алаяқтық және тағы басқа. Құрылымында цифрлық технологияларды да, құралдарды да пайдаланады және киберқылмыс деп аталатын жаңа құрамдары заңнамалық тұрғыдан бекіту қажеттілігін қалыптастырады. Цифрлық технологиялар бұл қызметке бір уақытта екі бағыт тобында әсер етеді. Біріншісі, қылмыс жасаудың жаңа тәсілдерінің пайда болуына және цифрлық технологияларды қолда бар тәсілдерге біріктіруге байланысты қылмыстық іс-әрекеттің дамуын көрсетеді. Бұл техникалық және заң ғылымдарының әдістерімен осы әдістерді зерттеу және цифрлық іздер мен олардан алынған электрондық дәлелдемелерді зерттеу тәсілдерін дамыту қажеттілігін тудырады. Онсыз қазіргі тергеу процесі сирек кездеседі. Қылмыстық әрекеттің көрінісі қылмыстарды ашу және тергеу қызметі болып табылады. Қаруландыру жарысына қатысу қажеттілігі қылмыс жасаудың жаңа тәсілдерінің пайда болуы, құқық қорғау органдарының арсеналын және жетілдірген техникалық құралдар мен әдістемелік ұсыныстармен толықтыруға әкеледі. Осы бағыттарды толығырақ қарастырайық. Мұндай пайдалану түріне байланысты цифрлық технологияларды қолданумен байланысты қылмыстарды екі түрге бөлуге болады. Біріншісі, цифрлық инфрақұрылымға ақпараттық жүйелер мен деректер банктерінің жұмысы қабілеттілігіне және цифрлық ақпаратқа қол сұғатын қылмыстар. Бұл жағдайда цифрлық технологиялар қылмыстық қол сұғушылық тақырыбының жалпы және жеке сипаттамаларын анықтайды. Екінші, цифрлық технологиялар жасалған кезде қылмыс жасау тәсіліне интеграцияланған қылмыстар. Енді оның бірінші түріне тоқталып кетейік. Бірінші топқа зиянды бағдарламалық жасақтаманы қолдануға байланысты қылмыстар жатады. Олар вирустар, трояндар, олардың жұмысына бәсеңдету, немесе тоқтату, жою, ұрлау, немесе цифрлық деректерге қол жеткізуді бұғаттау мақсатында компьютерлік құрылғыларды жүктіру. Осы типтегі қылмыс субъектілері көп жағдайда бағдарламалау, желілік басқару, компьютерлік қауіпсіздік және тағы басқа саласында арнайы дағдыларға ие. Мұндай қылмыстардың мысалы ретінде жазылған ақпаратты бұғаттау үшін операциялық жүйелердің осалдығын пайдаланатын және одан кейін құлпын ашу үшін төлемді талап ететін ransomware вирустарын пайдалану болып табылады. Сонымен 2017 жылы WannaCry 2 төлем вирусының құрбандары әлемнің 150 елінде 300 мыңнан астам компьютер болды, ал шығын 4 миллиард долларға бағаланған. Мұндай қылмыстардың тағы бір сирек кездесетіні, мысалы, жәбірленушінің компьютеріне қандай да бір ақпарат енгізу, бопсалау мақсатымен де, бұл топтың қылмыстары, компьютерлік ақпарат пен ақпараттық технология саласында қоғамдық қатынастарға ғана емес, қол сұғуы мүмкін екенін ескеру қажет. Адам мен азаматтың конституциялық құқықтарына экономика және экономикалық қызмет, мемлекеттік билік, халық денсаулығы және қоғамдық имандылық салаларында қоғамдық қатынастарға да қауіп төніп тұр. Мұндай қылмыстар көбінесе трансшекаралық анонимді, көбінесе жасырын және бұрын айтылғандай жоғары білікті болып табылады. Екінші топқа қылмыстық кодекстің кез келген тарауында сипатталуы мүмкін қылмыстар. Соның ішіне жалпы қылмыстар кіреді. Бұл жағдайда цифрлық технологияны қолдану қылмысты дайындау, жасау немесе жасыру тәсілінің бөлігі болып табылады. Бұл жағдайда қылмыс субъектілері
цифрлық технология саласында арнайы дағдылардың болмауымен де сипатталуы мүмкін. Қазіргі уақытта кез келген адам смартфондар мен браузерлерді қолдана алады. Мұндай әрекеттің нақты мысалдары мобильді мессенджер қосымшалары арқылы қылмыскерлердің байланысы, алаяқтық жасау үшін сим-картаның нөмірін ауыстыруы. Алаяқтық жасау үшін фишингтік сайттар құру, криптовалюта алмастырғыштары арқылы қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыру, есірткі сатып алуды анонимдеу үшін VPN қызметтерін пайдалану және тағы басқа. Қылмыстың кейбір түрлері шын мәнінде желілік кеңістікке көшті. Бұл алаяқтықтың кейбір әдістеріне қатысты. Құмар ойындары ұйымдастыру, есірткі сату және тағы басқа. Осылайша абоненттер және немесе абоненттік құрылғыры арасындағы байланыстар туралы ақпарат талдау, тергеу жоспарында жиі кездеседі. Ал мессенджерлер мен әлеуметтік желілердегі SMS хабарламалар мен хабарламаларды зерделеу, серіктестік фактісін растау және қатысушылардың рөлдерін анықтау үшін қолданылады. Құқық қорғау органдарының қылмыстарды ашу және тергеу қызметінде қолданылатын цифрлық технологиялардың міндеті. Сот медициналық қызметтің міндеттерін шешу үшін ақпаратпен жұмыс істеудің қолданыстағы базалық алгоритмдерін бейімдеу. Құқық қорғау қызметіндегі цифрлық технологиялардың негізгі жіктеу негіздерінің бірі олардың функционалдық мақсаты, яғни белгілі бір операцияға әрекетке қатыстылық болып табылады. Мұндай негізгі әрекеттер сандық түрде де дәлелді ақпаратты табу және бекіту болып табылады. Ықтимал дәлелді іздік, ақпаратты анықтауға бағытталған бастапқы операция осындай ақпаратты табу болып табылады. Осы тақырып аясында ақпаратты анықтаудың цифрлық құралдарын және цифрлық ақпаратты анықтаудың жеке цифрлық құралдарын қарастыруға болатындығын ескеру қажет. Біріншісінің типтік мысалы. Жалпы бейне бақылау үшін де көлік құралының жылдамдығын өлшеу немесе жарылғыш детектор сияқты арнайы функциялар бар бейне камералар. Сандық іздермен жұмыс істеуге бағытталған құралдар әлдеқайда қызығушылық тудырады. Оларға құрылымдамаған деректер көлемінде веб-кеңістік, әлеуметтік желі, ұялы байланыс, базалық станциясының жады, смартфон мазмұны және тағы басқа. Қажетті ақпаратты анықтауға бағытталған бағдарламалық және бағдарламалық ақпараттық техникалық құралдар кіруі мүмкін. Байланысты сандық іздерді анықтау, сценарий, қасақана немесе кездесу қарсылықты жеңу. Мысалы, қылмыскерлерден алынған смартфонның қорғанысын жеңу жұмысын білдіреді. Ол үшін Celebrite, UFit, X-Ray, мобильді, криминалист және тағы басқа сияқты мамандандырылған бағдарламалық және бағдарламалық ақпараттық кешендерді пайдалануға болады. Ақпаратты анықтау құралы сонымен қатар жалпыға қол жетімді технологиялар болуы мүмкін. Мысалы, іздеу жүйелері, мобильді қосымшалар. Келесі әрекет түрі анықталған ақпаратты бекіту. Құқық қорғау органдарының бүкіл жүйесінде кеңінен қолданылатын алғашқы цифрлық технология аналогтық түсірілімнің орнына келген цифрлық түсірілім фото және видео болды. Қазіргі сандық фотосурет енді жаңа нәрсе болып саналмайды, бірақ бір кездері бұл құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің жұмысын едәуір жеңілдетті. Мысалы, камера орамасын көрсету қажеттілігін жойып, суреттерді кез келген мөлшерде өңдеуге және оңай басып шығаруға мүмкіндік берді. Сонымен сандық бейне жазба ауызша тергеу әрекеттерінің барысы мен нәтижелерін тіркеудің қосымша құралы ретінде мүмкіндік береді. Тергеу әрекетін жүргізудің мәні мен мақсаттарына, оның тактикалық әдістеріне, қатысушылармен психологиялық тікелей байланыс орнатуға, оның хаттаманы механикалық құрастыру түрінде құжаттық рәсімделуіне емес шоғырлануға тиімді етеді. Келесі, тергеу әрекеттерінің барысы мен мазмұнын, оның нәтижесін ғана емес, көрнекті түрде шектеусіз тергеушінің назарын бұрын байқалмаған бөлшектерге назарын аудартады. Келесі, адамның айғақтардың өзгеруінен сын көзбен қарау. Өйткені ол оған қатысты қандай да бір әсердің жоқтығын, жетекші сұрақтарды жоқтығын, сондай-ақ соңғысының моральдық және физикалық жағдайын жазады. Келесі, тергеу іс-әрекетіне қатысушының вербалды емес реакцияларын, мимика, сөйлеу риторикасы мен сенімділігі, қойылған сұрақтарға реакциялар, аяқ-қолдарын жағдайы және тағы басқа. Тергеуші немесе қылмыстық іс үшін маңызды
басқа да қатысушылар қойған сұрақтарға жауап беру кезінде бұлтартпас дәлелдерді көрсетеді және тағы басқа. Тергеу әрекеттері, жедел іздестіру іс-шаралары мен сараптамалық зерттеулер барысында қолданылатын осы бекіту құралының логикалық дамуы басқа технологиялар болды. Ең алдымен аэро түсірілімді едәуір жеңілдеткен дрондар мен және үй-жайда орналасқан оқиға орнының үш өлшемі панорамаларын жасау үшін пайдаланатын үш өлшемді түсіру құралдары. Тіркеудің тағы бір цифрлық құралы транскрайберлер бағдарламалық жасақтама. Немесе тергеушінің, немесе тергеу әрекеттерінің басқа қатысушының ауызша сөйлеуін жазатын және танитын жеке бағдарламалық аппараттық кешендер. Цифрлық ақпаратты зерттеу және оны дәлелдемелерге айналдыру, тергеу әрекеттері мен сот сараптамаларын жүргізу процесінде жүзеге асырылады. Арнайы техникалық құралдар жоғарыда көрсетілгендерді де мамандандырылған құралдарды да қамтуы мүмкін. Сот медицина маңызды ақпаратты бекітудің сандық әдістері, оның мазмұнын өзгертпестен және оның сенімділігін анықтауда үлкен қиындықтарсыз оның шексіз санын көбейтуге мүмкіндік береді. Осылайша цифрлық әдістер арқылы жазылған ақпарат қылмыстық процестің кез келген кезеңінде оның қасақана немесе табиғи факторларға байланысты өзгертілмегеніне бұрмаланбағанына көз жеткізуге мүмкіндік береді. Мұндай қасиеттерге қол жеткізу әдістері цифрлық қолтаңбаны, уақыт белгілерін бақылау, сомасын хештеуді және есепке алуды және тағы басқа пайдалану болып табылады. Алайда көп жағдайда электрондық дәлелдемелердің дұрыстығын қамтамасыз етудің классикалық тәсілдері оларды қағаз құжат нысанына аудару және мөрлеу мен мөртаңбалардың қолтаңбаларымен бедерлерімен растау қолданылатынын атап өткен жөн. Сандық технологияларды одан әрі дамыту ғылыми әдебиеттерде айтылғандай тұжырымдамалық аппаратты бір ізділендіру, оны жинау және зерттеу кезінде дәлелді ақпаратпен жұмыс жасауда ақпараттық технологияларды қолданудың процестік шоғырлануды, ғылыми техникалық құралдар мен әдістерді қолдану субъектілерін кәсіби даярлау ерекшеліктерін жетілдіруді, тергеуде арнайы білімді қолдануды және тағы басқа талап етеді. Ақпараттық технологияларды жіктеудің екінші негізгі оларды қолданбалы іске асыру нысаны болып табылады. Бағдарламалық немесе бағдарламалық ақпараттық құрал сыртқы ортадан ақпаратты жинауды және цифрландыруды қамтамасыз етеді. Бағдарламалық жасақтама алынған мәліметтердің адамның қабылдау үшін қол жетімділігін қамтамасыз етеді және сәйкесінше олардың түсіндіруге және бір цифрлық формада екіншісіне түрлендіруге бағытталған. Мысалы, смартфонның бұғатталған операциялық жүйесінен оның есінің хат-хабарламалары мен қозғалыс бағыттары туралы ақпарат. Көп жағдайда бағдарламалық және ақпараттық бөліктер бірыңғай құрылғыда бағдарламалық аппараттық кешенде қоршалған, бірақ кейбір жағдайларда мамандандырылмаған компьютерлік құрылғыларда орнатылған мамандандырылған бағдарламалық жасақтама жеткілікті. Жіктеудің үшінші негізгі құқық қорғау органдары қызметінің объекті болып табылады. Бұл ұйымға тиесілі немесе ақпараттық жүйені құрайтын жеке тұлғаның иелігіндегі жеке құрылғыдағы сандық ақпарат болуы мүмкін. Соңғысының әртүрлі мәліметтер базасы, әртүрлі кәсіпорындарда, ұйымдарда, мекемелерде ақпаратты жинақтау, өңдеу және пайдаланудың технологиялық құралдары жатады. Ең көп қамтылған объектілерге геоақпараттар жүйелері мен жеке тұлғалар мен ұйымдар туралы мәліметтер базасы кіреді. Тергеу және жедел іздестіру органдары өздерінің автоматтандырылған ақпараттық іздестіру жүйелеріндегі жүгінуден басқа, мысалы сараптамалық криминалистикалық жедел анықтамалық және іздестіру есептері түрінде федералды, аймақтық және жергілікті мәліметтер базасының құқық қорғау қызметімен тікелей байланысты емес және процестің ақпараттық анықтамалық жүйесіне қолданылатындығын атап өткен жөн. Қылмыстарды ашу және тергеу енгізілмеген. Бұл банктік, биржалық, нотариаттық сақтандыру, медициналық және тағы басқа ақпарат түрлі жүйелері туралы болып келеді. Мысалы, қылмыскерлерді іздеуге көмектесетін жеке мәліметтер болуы мүмкін. Көбінесе тергеушілер мен анықтау органының қызметкерлері ұялы байланыс операторларына абоненттер және немесе абонент құрылғы арасындағы байланыстар туралы ақпарат алу шеңберінде не интернет қызмет провайдерлерінің және веб-сайттарды хостинг
қызметтерін ұсынатын ұйымдардан ақпарат сұратады. Ақпараттық технологияларды олар жүзеге асырылатын нақты қызмет тұрғысынан да қарастыруға болады. Оларды пайдаланудың қарапайым бағыттарынсыз тергеу әрекетін немесе жедел іздестіру іс-шарасы сирек кездеседі. Мысалы, жауап алу хаттамасы ноутбукта жасалады, принтерде басып шығарылады және жауап алу барысында көбінесе сандық бейнекамерамен жазылады. Ақпараттық технологияларды тергеу әрекеттері аясында толығырақ қарастырайық. Тергеу қызметі тұрғысынан цифрлық технологиялармен жұмыс әдетте тергеу, тексеру хаттамаларымен абоненттер және немесе абоненттік құрылғылар арасындағы байланыстар туралы ақпарат алу, келіссөздерді бақылау және жазу хаттамаларымен рәсімделеді. Сонымен, ұялы байланыс абоненттерінің сәйкестендіруін модулін қылмыскерлер көбінесе жеке басының анонимділігін қамтамасыз ету үшін пайдаланады. Сондықтан қылмыс жасауға қатысы бар адамдардың пайдалануында көбінесе абоненттік нөмірлер көрсетіледі. Олар үшінші тұлғаларға ресімделеді, немесе байланыс операторына қатысты тіркеу мәліметтері болмайды. Осында анонимді абоненттік нөмірлерді пайдалануға қарсы іс-қимыл жасау мақсатында тергеу органдары қолданыстағы заңнамаға сәйкес байланыс операторларын абоненттің тіркеу деректерін тексеру рәсіміне бастамашылық жасай алады. Одан қызығушылық танытқан адам байланысқан абоненттік нөмірлердің тізімін сұрата алады және сол арқылы оның қарым-қатынас шеңберін қылмыстық топтың құрамына және өзге де мән-жайларды белгілей алады. Цифрлық дәлелдемелік ақпаратты тасымалдаушылармен жұмыс істеу ерекшелігін түсіну, тергеу, тексеру, тінту, алу сияқты тергеу әрекеттерін жүргізу жеңілдетеді. Тіпті жергілікті жерде айғақтарды тексеру және тергеу экспериментін жүргізу кезінде цифрлық технологияларды қолдануға болады. Мысалы, тексерілетін адам көрсеткен маршрутты оның смартфонының криминалистикалық зерттеу барысында алынған оның қозғалыс туралы деректермен салыстыру үшін керек. Фишингтік сайттың функционалдығын тексеру тергеудің нақты міндетіне байланысты тергеу тексерісі, тергеу эксперименті немесе сот компьютерлік техникалық сараптама түрінде жүзеге асырылуы мүмкін. Жедел қызығушылық объекті сол табылатын цифрлық ақпаратқа келетін болсақ, бұрын айтылғандай, қойылған міндеттерді шешу үшін бұл мәнге байланысты мұндай ақпараттың түрлерін анықтауға болады. Бұл жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу арқылы құжатталуға және мұқият тексерілуге жататын, оларды жүргізуге негіз болатын бастапқы электрондық жедел ақпарат. Сондай-ақ жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу нәтижесі ретінде электрондық ақпарат ол одан әрі қылмыстық істер бойынша дәлелдемелерді іске асырылуы мүмкін. Жекелеген жедел іздестіру іс-шаралары цифрлық ақпаратпен жұмыс істеуге тікелей бағдарланған. Ең алдымен біз компьютерлік ақпарат алу, техникалық байланыс арналарынан ақпарат алу және телефон арқылы сөйлесулерді тыңдау сияқты жедел іздестіру шараларын туралы айтып отырмыз. Мәселен, техникалық құралды тұрғыдан компьютерлік ақпарат алу жүзеге асырылуы мүмкін. Компьютерлерде және перифериялық жабдықта орнатылған жад құрылғыларына қол жеткізген кезде тікелей немесе қашықтан компьютерлік желі арқылы ақпаратты сақтаудың сыртқы құрылғыларынан деректерді көшіру кезінде техникалық байланыс арналарынан және оларға кіретін аралық қызмет көрсету құрылғыларынан ақпарат алған кезде сол сияқты цифрлық технология кез келген сот сараптамасын жүргізуде қолданылады. Дегенмен сот компьютерлік техникалық сараптама цифрлық ақпаратпен және оның тасымалдаушыларымен жұмыс істеуге нақты назар аударады. Ол келесі негізгі міндеттерді шешуге бағытталған. Біріншісі, ақпараттық құрал мен бағдарламалық қамтамасыз етудің қасиеттері мен сипаттамаларын айқындау, желідегі объектінің рөлі мен функционалдық мақсатын белгілеу. 2. Есептеу желісінің сипаттамаларын анықтау, оның архитектурасын, конфигурациясын белгілеу. Орнатылған желілік компоненттерді анықтау, деректерге қол жеткізуді ұйымдастыру. 3. Анықтамалық сипаттамалардың желілік технология құралдарының нақты сыныбы үшін нақты түрлері үшін үлгілік сипаттамаларға сәйкестігін айқындау. 4. Желілік құралдың нақты жай-күйі мен жарамдылығын физикалық ақаулардың болуын анықтау. Құқық қорғау органдарының цифрлық технологияларды енгізу және тарату арқылы қылмыстарды ашу және тергеу жөніндегі қызметін жетілдірудің әлеуетті бағыттарын мынадай түрлерге бөлуге болады. Техникалық құралдардың көмегімен процестік, оның ішінде тергеу әрекеттерінің барысында тіркеуге көшу және нәтижелерді электрондық түрде сақтау.
Қылмыстық процестің кез келген қатысушының әдеттегі қолының орнынан процестік құжатты куәландырудың ыңғайлы және сенімді технологиясын қылмыстық іс жүргізу материясына енгізу. Келесі, барлық мүдделі тұлғалардың сот отырыстарына қатысуының, қоса алғанда қылмыстық сот ісін жүргізудің кез келген сатысында іс жүргізу әрекеттерін жүргізудің қашықтықтан нысандарын кеңінен қолдану. Келесі, жәбірленушіге интернет арқылы онлайн режимінде қылмыстық істің қозғалысын электрондық нысанда өтініш беруден бастап үкім шығаруға дейін қадағалау мүмкіндігін беру. Келесі, судьяның электрондық көмекшісінің қылмыстық істе бар нақты деректерді бағалау үшін сондай жасалған құқыққа қайшы әрекетке ғылыми негізделген және пропорционалды жаза тағайындау кезінде пайдалану. Бұл тақырыпты сөйлесе отырып, бұл тақырыпты айта отырып да, ақпараттық технологиялардың интеграциялауды болатын қиындықтарды айта кету керек. Біріншісі, цифрлық тіркеу құралдарының нәтижелерін ресімдеудің және одан әрі қолданудың жеткіліксіз әзірленген процестік әдістемелік және ұйымдастырушылық техникалық аспектілері. Екінші, қылмыстық іс жүргізу заңнамасына тиісті өзгерістер мен толықтырулар енгізу қажеттілігі. Үшінші, цифрлық техниканы қолдану бойынша құқық қорғау органдары үшін практикалық ұсынымдардың қажетті санының болмауы. Төртінші, соңғысы, құқық қорғау органдарының аумақтық бөлімшелерін цифрлық аппаратуралармен жеткіліксіз жарақтандыруы. Криминалистика контекстіндегі ақпараттық технологияларды қолданбалы зерттеулердің көпшілігі тікелей тергеу субъектілері үшін криминалистикалық маңызы бар ақпаратпен жұмыс істеудің, ақпараттық технологиялық құралдары мен тәсілдерін іздестіру мен ғылыми негіздемеге нұқсан келтіре отырып, сот сараптама қызметі үшін арнайы техникалық криминалистикалық құралдарды әзірлеу мәселелеріне арналған. Бұл ғылыми зерттеулер өрісін жасанды түрде тарылтады және тергеу субъектілерінің тәжірибелік іс-әрекетінің сараптамалы қатысуымен ғана жүзеге асырылатын модельді енгізіледі. Осымен біз бірінші сұрақты қорытындылай келе, ақпараттық технологиялар сонымен қатар қылмыстық іс жүргізу және криминалистикаға білімнің салалық техникалық пәндермен байланысын қамтамасыз етеді. Автоматтандыру теориясы электроника, электротехника, радиотехника, бағдарламалау, информатика, желіні басқару, ақпараттық қауіпсіздік және тағы басқа қылмыстық құқықтық саладағы қазіргі заңгер электронды дәлелдемелер теориясының негізгі тұжырымдамалық аппаратын еркін меңгеруі, қалыптастыру және жасыру механизмдерін түсінуі керек. Сандық іздер және олармен жұмыс істеу принциптерін үлкен маңызға ие болып келеді. Енді бізде келесі екінші сұрағымыз. Қорғау органдарының ведомствоаралық өзара іс-қимылын қамтамасыз ету үшін ақпараттық жүйелер мен компьютерлік жүйелерді пайдалану. Электронды есептеу техникасы құралдарына, компьютерлік бағдарламаларға, деректер базаларына, цифрлық фотосурет, бейне және дыбыс жазу құралдарына, ақпараттық жүйелерге, ақпараттық телекоммуникациялық желілерге, сондай-ақ оларды қорғау құралдарына негізделген заманауи ақпараттық технологияларды енгізбей, алдын ала тергеу органдары қызметкерлерінің өзара іс-қимылының тиімділігін арттыру мүмкін емес. Заманауи компьютерлік технологияларды қолдану алдын ала тергеу органдары қызметкерлерінің өзара әрекеттесуі кезінде орын алатын көптеген кемшіліктерді жоюға айтарлықтай ықпал етеді. Тергеуге дейінгі тексеру материалдары немесе қазірдің өзінде тергеліп жатқан қылмыстық іс бойынша тиісті құжатталған ақпаратты өңдеу, оларды өндіру, мерзімдерін едәуір қысқартуға, қажетті материалдар мен құжаттарды ресімдеу мен жасау уақытын қысқартуға, тергеуді неғұрлым толық, объективті және қысқа мерзімде жүргізуге мүмкіндік береді. Электронды құжаттарды талдау, мысалы, іздестіру және сот медициналық есептердің орталықтандырылған дерекқорларында қамтылған тергеудің ең дұрыс жолдары мен әдістерін таңдау үшін өте құнды ақпарат береді. Ал тергеудегі қылмыстың әдісі мен механизмі туралы ақпарат қылмыскерлерді іздеудің және ұстаудың тиімді жолдары мен құралдарын таңдауға көмектеседі. Алдын ала тергеу органының қызметкері ақпараттың үлкен көлемін өңдеуден басқа, одан криминалистикалық маңызы бар заттарды бөліп алып, оның жеке блоктарды арасында себеп-салдар байланысын орнатып, осы ақпараттың жетіспеушілігімен және оны алудағы қиындықтармен, сондай-ақ уақыт тапшылығымен және көбінесе өзінің төмен кәсіби деңгейімен байланысты қателіктер жібермеуі керек.
Бұл ретте оларға процестік және процестік емес сипаттағы әртүрлі құжаттарды, тергеу іс-қимылдарының хаттамаларын, қаулыларды, сұрау салуларды, тергеу жоспарларын, қылмыстық статистика карточкаларын және тағы басқа жасау бойынша күнделікті жұмыстарға көп уақыт жұмсалады. 20-шы ғасырда қылмыстық дамуының ғылыми болжамын, құқық қорғау органдарының жүйесін жетілдірудің қолданыстағы жоспарларын және қазіргі заманғы ақпараттық технологиялардың даму деңгейін ескере отырып, қазіргі уақытта қылмыстарды анықтау, ашу және тергеу кезінде алдын ала тергеу органдары қызметкерлерінің тиімді өзара іс-қимылын қамтамасыз ететін мынадай перспектива құралдарын құру және практикаға енгізу бойынша жұмыстар басталды. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.